80 қазақстандық спортшының ішінде 54 атлет жазғы ойындарға тұңғыш рет қатысқалы отыр. 21 спортшы өз мансабындағы екінші олимпиадаға аттанса, Елдос Сметов, Кирилл Герасименко және Елена Потапенко үшінші рет сайысқа түседі. Сондай ақ құрама сапында жазғы ойындарда төртінші рет өнер көрсететін екі спортшы бар. Олар Ольга Сафронова мен Владислав Яковлев. Биыл 4 жылдық додасына Қазақстан бірнеше спорт түрінен алғаш рет сынға түседі. Бадминтоннан Дмитрий Панарин, брейкингтен Амир Закиров ел намысын қорғайды. Будапештте өткен іріктеу турнирінде Амир тарихи сенсация жасап, олимпиадалық квотаға ие болды. Айта кетелік, брейкинг жарыс бағдарламасына бірінші рет еніп отыр. Қазақстан құрамасы семсерлесуден тарихта алғаш рет командалық жарыста бақ сынайды. Олар Грузияда өткен әлем кубогының шешуші кезеңінде лицензияны жеңіп алды. Вадим Шарлаимов, Руслан Курбанов, Эльмир Алимжанов пен Ерлік Сертай төрттігі Азия чемпионатында топ жарып, әлемдік рейтингте төртінші орынға көтерілді. Ережеге сәйкес командалық сынға бір, жекелей сында үш жолдама ел қоржынына түсті. Әлем көздіккен дүбірлі додаға Қазақстан бірінші рет гимнастиканың үш түрінен қатысады. Батутты гимнастикадан Данил Мусабаев, спорттық гимнастикадан Милат Кареми мен Нариман Курбанов, көркем гимнастикадан Эльжана Таниева іріктеуден өткен. Мысана көздеуден Қазақстан командасынан тұңғыш рет 6 мерген қатысады. Сонымен қатар жеңіл атлетикадан 7, теннистен 5 спорт шіріктелді. Олар бүгінде олимпиадаға қызу дайындық үстінде. Бокстан Қазақстан ерлер құрамасы олимпиадаға толық құрамда барады. Соңғы жолдаманы Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы Тайландтың Бангкок қаласында өткен іріктеу турнирінде иеленді. Енді олимпиада ойындарында Қазақстан барлық 7 салмақ дәрежесінде бақ сынайды.